Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Эфирде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің парасат студенттік бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Альмира Жетпісбай. Алдағы 20 минуттың көлемінде біз сіздерді университетіміздің соңғы жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Ендеше арнадан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар. Осы орайда президентіміз өзінің жолдауында уақыт талабына сай жаңағы елімізге тиімді Қазақстанның цифрлық бағдарламасын ұсынып отыр. Бірнеше тармақтан тұратын бағдарлама әлеуметтік экономикалық жаңа моделін ұсынып және елдегі үшінші жаңғыру стратегиясының өзегін айқындайды. Меніңше осы жолдау жаңағы елімізге үлкен пайдалы зор серпіліс беретіні анық, және де сөзсіз солай болу керек. Өйткені жолдау алдағы қызметтерімізде, мүмкіндіктерімізді іздестіруде көмектесетін нұсқаулық болып табылатын айқын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев болды өзінің жолдауында елді дамытудың нақты 10 қадамын белгілеп берді. Бұл мемлекеттік маңызы бар құжат. Құжаттағы айтылған әрбір сөзді ой санамыздан өткізіп, оны орындау әр азаматқа, әр қазақстандыққа үлкен парыз болып табылады. Биыл енді осы 10 қадамда әртүрлі Қазақстандың әлеуметтік экономикалық, білім мәдениет барлық салаларын дамытудың негізгі бағыттары көрсетілген. Соларды оқи отырып, бүгінде танысып, сол бағыттармен танысып жатырмыз. Онда енді біз әдеттегідей білім беру саласының, денсаулық саласының, өндіріс, ауыл шаруашылығы, әрі қарай қалай дамыту қажеттігіміз айтылады. Енді алдындағы елбасының жолдауларында біз орындап олардың нәтижесін бүгінде көріп жатырмыз. Енді бұл бүгінгі биылғы жолдау соның жалғасы іспетті. Елбасымыз жыл басында жариялаған жолдауында біздің еліміздегі әрбір азаматтың өмірін жақсарту үшін өте маңызды 10 міндетті айқындаған болатын. Бүгін барлық әлемдік кеңістікте көптеген өзгерістер болып жатыр. Сол өзгерістерге сай болу үшін әрине кез келген саланың реформасын жасауымыз қажет. Білім беру саласын алатын болсақ, бүгінгі күні біздің елбасымыз өз жолдауында білім беру саласында өзіміздің озық жүйемізді құруымыз қажет екендігін атап өтетін болатын. Соның ішінде әрине қазақ тілін оқыту мәселесі де қарастырылады. Елбасымыз тілдің тазалығын қамтамасыз ету қажет екендігін анық атап өткен болатын. Яғни бүгінгі күні қазақ тіліндегі көптеген сөздер орынсыз аударылады. Егер біз латын әліпбиіне көшеміз десек, егер біз тілімізді халықаралық деңгейге көтереміз десек, онда біз ең бірінші, бүгінгі күні біздің нақты мақсатымыз, маңызды мақсатымыз ол терминологиялық жүйені қалпына келтіру. Сонда ғана біз тіліміздің, мемлекеттік тілімізді, яғни қазақ тілінің деңгейін халықаралық деңгейге көтере аламыз. Жалпы биылғы жолдаудың ерекшелігі, ол қысқа болса да нұсқа деп айтуға болады. Әрбір адам өзінің алдында қойған армандарына, өзінің алдына қойған мақсаттарына жету үшін көптеген мүмкіндіктер бар. Сол мүмкіндіктерді біздің елбасымыз барымызға түсінікті, жаңағы анық атап көрсеткен болады.
Ағымдағы аптаның 30-шы қаңтар күні университет кезекті кәсіби бағдар беру жұмыстарын өткізді. Бұл жолы оқу ордамыз Кемерязов ауданына аттанды. Аудандардың орта арнаулы білім беру мекемелерінің түлектерімен және ұстаздармен кездесу өткізілді. Делегация құрамында университет ректоры Серік Өмірбаев пен университет декандары. Шара барысында Кемерязов ауданының әкімі Ербол Сағдиев пен университет ректоры Серік Өмірбаев кадрларды дайындау барысында ұзақ мерзімді әріптестікті кеңейту мен нығайту мақсатында меморандумға қол қойды. Бүгінгі жиында, осы жиында менің білгенім, Манаш Қозыбаев атындағы университеттің адам жаңағы оқушыларға, студенттерге арналған көп мүмкіндіктер бар екен. Сол мүмкіндіктерге қарап, менің де осы ала жазсам, Манаш Қозыбаев атындағы университетке түскім келді. Және де менің таңдаған мамандығым, ала жазса осы таңдаған мамандығым журналист факультетіне түсем деймін. Өзімнің жаңағы ән шығаратын, өлен шығаратын талантым бар болғандықтан осы талантты әрі қарай дамыта түсіп журналистика мамандығын таңдадым. Делегация өкілдері мектеп оқушыларына университеттегі студенттік өмір жайлы жан-жақты баяндап, университеттегі бакалавриат мамандықтарымен таныстырды. Оқу ордамыздың білікті оқытушылары өз тәжірибелерімен бөлісіп, студенттердің өмір жайлы қызық тұстарын баяндап берді. Дәстүр бойынша университетіміздің өнерлі жастары концерт қойып, би билеп ән шырқады. Кәсіптік бағдар беру жұмыстары жас ұрпақты өзіне ұнаған тиісті мамандықты саналы түрде таңдап алуға бағытталған. Сол себепті университетіміз бұл мақсатты ескере отырып, мектеп оқушыларына осындай талап қойып отыр. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің бұйрығымен 2016 жылдың шілде айынан бастап Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде бақылау кеңесі жұмысын бастады. Ол университетті басқаруға көмектесіп, маңызды стратегиялық міндеттерді шешеді. Кеңес құрамына облыстық атқарушы билік, қаржы секторы, білім беру жеке бизнестің өкілдері кіреді. Білім және ғылым вице-министрі Асылбек Амриннің басшылығымен бақылау кеңесінің 7-ші отырысында университет басшылығының мәселелері талқыланды. Қатысушылар атап өткендей, бұл мәселе біздің жастар арасында патриотизм мен төзімділік сезімін қалыптастырады. Мы будем говорить о роли преподавателей. Ең бастысы жетістіктерімізді бір-бірімізге деген сыпайылық қарым-қатынасты, төзімді қарым-қатынасты жоғалтпау үшін оқытушылар мен студенттердің маңызы жайлы айтамыз. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттері қай ұлтты болмасын, әр қашанда бір-бірлеріне жылы шырай танытады. Этникалық ара-қатынастың Қазақстанда өзіндік моделі бар. Мұнда Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған. Басқа елдерге қарағанда бізде шыдамдылық пен төзімділікті үйретудің қажеті жоқ. Құрмет пен сүйіспеншіліктің арқасында осындай деңгейге жетіп отырмыз. Кездесу соңында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне стратегиялық дамудың мақсаты мен міндеттері қойылды. Ағымдағы аптада Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша келген Қазақ ұлттық аграрлық университеті профессоры, агрономия ғылымдарының кандидаты Жоламанов Қуаныш Кенесұлы ауыл шаруашылығы кафедрасының студенттерімен ашық дәріс өткізді. Дәріс ауыл шаруашылығындағы заманауи техникалар мен технологиялар тақырыбында өтті. Я приехал с Казахского национального аграрного университета. Мен Қазақ ұлттық аграрлық университетінен академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша агрономия мамандығының студенттеріне дәріс оқу мақсатымен келдім. Дәрісті бірнеше ауыл шаруашылығына байланысты пәндерден оқитын болам. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты тәжірибе және біліммен Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің студенттерімен бөлісу. Еліміздің солтүстігіне келіп, студенттерге дәріс оқу мүмкіндігі ондағанына мен қатты қуаныштымын. Профессордың қозғаған тақырыбы аясында пікірталас өрбіді. Студенттердің қойған барлық сұрақтарына жауап берілді. На кафедре сельское хозяйство. Ауыл шаруашылығы кафедрасында сонымен қоса табиғи ауыл шаруашылығы факультетімен бірлесе ауыл шаруашылығы басқару үш пән бойынша дайындалады. Олар агрономия, мал шаруашылығы өнімдерін өндіру технологиясы, орман шаруашылығы және орман ресурстары. Университетімізде академиялық ұтқырлық бағдарламасы өте белсенді түрде жүзеге асырылуда. Биылғы оқу жылында біздің ауыл шаруашылығы кафедрасына академиялық ұтқырлық бойынша 10 студент Қызылорда, Семей, Түмен қалаларынан оқуға келді.
Куаныш Кенесулы жылы шырай танытып, қарсы алған университетімізге алғысын білдірді. Дәріске кафедраның барлық курс студенттері қатысып, тақырыпқа аса қызығушылық танытты. Білім ордамыздың педагогикалық факультетінде мәдениет ашықтығы қазақ халқының салт-дәстүрлері тақырыбында дәріс өткізілді. Ұйымдастырушылар атап өткендей семинардың басты мақсаты қазақ халқының дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарында бекітілген әлеуметтік мәдени ерекшеліктері туралы студенттердің білімін қалыптастыру. Бұнда біздің мақсатымыз студенттерге ұмытылып бара жатқан қазақ халқымыздың салт-дәстүрлерін насихаттау. Лекторияда студенттер өздері жұмыс жасап, топтық жұмыс жасап, және көптеген жаңа мәліметтер алды. Онымен қоса ұлттық ойындарды ойнап, өздері уақыттарын жақсы өткізді деп ойлаймыз. Дефектология мамандығының студенттері өз халқының ұмтылған әдет-ғұрыптары мен салт-дәстүрлері туралы баяндады. Сонымен қатар, қазақ балаларының сүйікті көңіл көтерерлік ойындарының бірі асық. Асық ойыны шеберлікке, мергендікке, батылдыққа, шешімдікке, ырымға, ырысқа тәрбиелейді. Студенттер үшін сабақ өткізудің бұл түрі жаңа емес, бірақ ол үлкен қызығушылық тудыратынын атап өтті. Біз бұл лекторлік сабақта қазақ халқының ұмытылып бара жатқан салт-дәстүрлерін насихаттадық. Қазақ халқының бұрыннан бері, яғни болашақта да қолданылатын салт-дәстүрлері туралы таныстық, жете біле алдық. Яғни салт-дәстүрлерді қоғамда, өмірде, жастардың арасында, қариялардың арасында қалай қолдану керек жолдарын анықтадық. Салт-дәстүрлер еліміздің бұрынғы тарихы мен қазіргі заманды бір-бірімен ұштастыратындықтан біз жастар салт-дәстүрлерімізді ұмытпауымыз керек. Әрбір ұлттың мәдени мұрасы кешегі және бүгінгі арасындағы алтын көпір. Ұлттық құндылықтар мен мәдени мұраға бай қазақ халқы қашанда ата-бабаларын, тарихын, әдет-ғұрпы мен салт-дәстүрлерін мақтан тұтқан. Бұл оқу спорттық кешен 2008 жылы қолданысқа берілді. Ғимарат заманауи тұрғыда салынған. Кешеннің бірінші қабатында суды тазартып, оны жылыту қондырғылар орналасқан. Бұл шаруа автоматты түрде жүргізіледі. Очистку воды мы производим. Суды тазарту сүзгіш арқылы жүргізіледі. Бізде 65-80 метрлік су қоймасы бар. Оған тіршілік көзі келеді. Онда суды хлорлаймыз. Осы процестерден кейін таза су бассейнге жіберіледі. Екі сүзгішке арналған тағы сонша сорғыш жұмыс істейді. Тәулік бойына. Осылайша суды тазартамыз. Мынау ваннадағы суды жылытуға арналған. Ондағы температура 26 градус ыстық. Ауаның температурасында бір қалыпты ұстаймыз. Яғни 27 градус болып тұрады. Бассейндегі судың мөлдірде тұнық таза болуын дәл осы инженер-технолог қадағалайды. Суды хлорлау қоймада жерде жүргізіледі. Техникалық қауіпсіздікке байланысты барлығы осы жерде жүргізіледі. Келушілерге қиындық тудырмау үшін хлорланған су жылытуға жіберіледі. Сосын таза дайын су ваннаға жіберіледі. Айта кету керек, мұнда жыл сайын жоспарлы жөндеу жұмыстары жүргізіліп тұрады екен. Ремонтные работы проводим раз в год. Жөндеу жұмыстары жылына бір рет жүргізіледі. Суда жылына бір рет ауыстырылады. Ваннада плиталар айырбасталады. Биылғы жылы осы залдың төбесін жаңарттық. Душ кабиналарының киімжайда жылдық жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Мұнда күнделікті студенттердің сабақтары жүргізіледі. Дәрістер бассейнмен қатар құрғақ залда өткізіледі. Онда студенттер өздерінің жалпы физикалық формаларын қалыптастыра алады. Ал лекциялық аудиторияларда олар теориялық тұрғыда дәріс алады. Физикалық тұрғыда дене шынықтырумен айналса алмағандар арнайы медициналық топқа барады. Оларда дәл осы жерде жаттығады екен. Құрғақ залдағы жаттығулар жүзудің қырсырын меңгеруге септеседі және аяқ астынан жарақат алуды болдырмайды. Сонымен қатар дене балансын, бұлшық еттердің дамуына көмектеседі. Мұнда жалпы 38 адам қызмет етеді. Бұл техникалық қызметкерлермен сабақты жүргізетін оқытушыларды қосалғанда медициналық жұмыскерлерде бар. Жыл сайын мұндағы құрылғылар жаңартылып, толығып отырады. Биылғы жылы гантель, екі жүгіру жолы, тренажер, суда жаттығуға арналған құрылғылар да алынды.
Айта кету керек, су айдынның аумағы 1250 шаршы метрді құрайды, ал көлемі 2500 текше метр, ұзындығы 50 метр. Яғни бұл халықаралық стандарттарға сай етіп салынған олимпиадалық бассейн. Жыл мезгіліне қарамастан бұл жердің температурасы бір қалыпта сақталады. Студенттер жүзу алдында қандай жаттығуды орындайтын бізге осы жердің жаттықтырушысы айтып берді. Посетителей, да, можно сказать, достаточное количество. Зал үлкен, келушілер кезек күтіп қалмайды. Өздеріне қажетті жаттығуларды жасайды. Бірінші рет келгендер жалпы бағдарламамен жаттығу жасайды. Және әрқайсының қалауы бойынша бағдарлама дайындаймыз. Жыл сайын бассейнде жарыстар өткізіліп тұрады. Тұтынушылар бұл сайысқа қатысып отырады. Құрғақ залға келіп, өз дене бітімін бір қалыпта ұстайтындар аз емес, ең бастысы оларға мұнда сапалы қызмет көрсететін ұнайды. Мұнда бір жылдан бері келіп жаттығып жүрмін. Бұл спорттық кешен үлкен, әрі халықаралық стандарттарға сай етіп алынған. Сондықтан да мен осында келіп жүрмін. Жаттығуға қажетті тренажерлер де бар. Бір жылдың ішінде денсаулығым біраз жақсарып қалды. Өзімді жақсы сезінемін. Студенттер жүзумен таңғы 10-нан кешкі 5-ке дейін айналысады. Мұндай мүмкіндіктің барына олар дән риза. Көңіл күйіміз көтеріліп, денсаулығымыз жақсарта түсуге сеп болады, дейді. Белдан бастап осы дене шынықтыру сабағында бассейнге қатысы жоқ. Біздің мұғаліміз жүзу білмегендерге үйретіп, бәрін талаптарға сай орындап жатырмыз. Мен өзім жүзу білемін. Жүзу білген жақсы, ойынша. Суға да түсесің, қорықпай жүресің. Бұл бассейн іші өте таза, талаптарға сай. Фит факультетінен оқиман, екінші курс студенті. Бізге жүзу ұнайды. Біз әзір жүзуді білмейміз, бірақ бізге оқытушыларымыз үйретіп жатыр жүзуді. Алдағы уақытта біз толықтай үйреніп аламыз деп ойлаймын. Бірінші курста бізде жүзу болған жоқ, бірақ та осы бассейнге келу арқылы мен жүзуді үйрендім. Ең алғашқы келгенде мен жүзуді білген жоқпын, бірақ осы мұғалімдердің арқасында жүзуді меңгеріп, енді қазір суда өзімді еркін сезінемін. Бассейнде университетіміздің қызметкерлері мен студенттер ғана емес, сонымен қатар қала тұрғындары да келіп жаттыға алады. Спорттық кешен таңғы 7-ден кешкі 9-ға дейін жұмыс істейді. Мұнда спорттың бірнеше түрімен айналысуға болады. Қала тұрғындарына ақылай түрде қызмет көрсетілсе, студенттерге тегін, есесіне барлығы сапалы түрде жүргізіледі. Бұған мұнда келіп жүрген қала тұрғындары көз жеткізгендігін айтуда. По рекомендации врачей. Дәрігерлердің кеңесімен осы жерге келіп жүзуден жаттығып жүрмін. Бұл бассейнді үйіме жақын және үлкен болған соң таңдадым. Бірінші күні келгеннен-ақ осы жер көңілімнен шықты. Бұл жерге келіп жаттығатын қала тұрғындарының арасында жүзу бойынша Азия чемпионы атанғандар да табылды. Осы оқу спорттық кешені олардың да сүйікті жаттығатын орнына айналған. Спортивная школа, интернат для одаренных спортивных детей. Мен спортта дарынды балаларға мамандандырылған мектеп интернатында оқимын. 3 жылдан бері осы залға келіп жаттығамын. Мұнда күніне 2 рет келемін. Бұл жерді таңдаған себебім мұнда үлкен бассейн облысымызда жоқ. Барлығы жоғарғы деңгейде салынған. Маған ұнайды. Мұнда келушілер жүзудің бірнеше түрін акваэробикамен айналыса алады, денесін шынықтырып, салауатты өмір салтын ұстанып, барлық жұмыс санитарлық талаптарға сай жоғарғы дәрежеде сапалы түрде жүргізіледі. Осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Бағдарламаның электрондық нұсқасын www.nkzu.kz сайтынан және астында көрсетілген әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Кездескенше күн жақсы.